Хабарымыз жалғастырамыз. Облысы кардиологиялық орталықта күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Жергілікті бюджеттен бұл мақсатқа жалпы алғанда 90 миллион теңгеге жуық қаражат бөлініпті. Қазір жұмыстардың басым бөлігі аяқталған. Толығырақ тілшіміз Эльмира Сәдуақасова баяндасын. Кардиологиялық орталықтың ғимараты осыдан 32 жыл бұрын салынған, содан бері нысан толық күрделі жөндеуден өтпепті. Енді биылдан бастап бұл іс қолға алынуда. 4-ші қабаттың жаңа қалыпқа енуіне жергілікті бюджеттен 38 миллион теңге бөлініпті. Жұмыстар жуырда ғана аяқталған, қаражатқа еден терезе ауыстырылып, барлық жабдық жаңартылды. 14 миллионға шатырды жөндеп, онда аяқтадық. Енді сентябрьдің аяғына дейін 38 миллион ақша бөлінген бомба бөлшегі. Онда сентябрьдің аяғына дейін аяқтап бітіреміз деген ойымыз бар. Қазір екінші қабатқа ремонт жасауға проектно-сметный документациясын жасап жатырмыз келесі жылға. Кардиологиялық орталықта әрдайым материалдық-техникалық база жаңартылып тұрады. Мәселен, соңғы 3,5 жылда бұл мақсатқа бюджеттен 447 миллион теңге бөлінген. Қаражатқа эндоскопиялық кешен, биохимиялық талдау жүргізуге арналған және ультрадыбыстық зерттеу қондырғысы сынды аппарат сатып алыныпты. Биылғы жылы жергілікті бюджеттен 177 миллион ақша бөлініп, біз оған электрофизиологиялық аппарат алдық. Бұл аппаратпен біздің дәрігерлер бүгін жүректерінің қағысы нашарлаған кезде, ритмі нашарлаған кезде операция жасап, ауыр сырқаттарды емдеп жатыр. Осы шамалы уақыттың ішінде 19 ауруға сондай операция жасадық. Бұндай операциялар қасымыздағы мысалы Көкшетау, Қостанай облыстарында жоқ. Жалпы кардиологиялық орталық 170 адамды қабылдауға қауқарлы. Қазір мұнда 59 дәрігермен 160-қа жоқ мейірбике жұмыс істейді. Мамандардың шетел хирургтермен тәжірибе алмасуына кең мүмкіндік жасалған. Олар Сингапур, Франция, Германия, Италия, Корея сынды елдерде өтетін конференция мен шеберлік сағаттарына жиі жіберіліп тұрады. Мәселен, осындағы екі хирург жақында ғана Астана қаласында ұйымдастырылған кардиоваскулярлық және таракалдық хирургтердің съезіне қатысқан. Мен қыркүйектің бірі мен 3 аралығында өткен дүниежүзілік конгреске қатыстым. Съезге әлемнің 30 елінен мыңнан астам мықты деген хирургтер жиылды. Шарада қазіргі таңда кардиология саласында өзекті деген мәселелер көтерілді. Бұндай жиындарға қатысып, біз өз әріптестерімізбен тәжірибе алмасамыз, әлі де шетелдік дәрігерлерден үйренеріміз көп. Қазіргі таңда кардиологиялық орталықтың хирургтері отаның 100-ге жуық түрін жасай алады. Оның ішінде күрделі саналатын операциялар да бар. Жалпы жыл сайын мұнда 300-ге жуық ота жүргізіледі екен. Эльмира Сәдуақасова, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна.